Жаңаөзен қаласының әкімі қала актив алдында жолдау бойынша қаралатын мәселелерді талқылады. Басты нысанға кәсіпкерлікті дамыту, салық төлеудегі жауапкершілікті арттыру, жастарда жұмыспен қамту секілді бағыттар алынды. Жиын соңында қатысушылар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берілді. Елбасы жолдауында ішкі нарықты отандық өнімдермен толтыру міндеттелген болатын. Қалалық әкімдік бұл бағыттағы жұмыстарын жыл басында қолға алып, нұркапитал бағдарламасын іске асыруда. Қазір 31 кәсіпкерлік жоба нақтыланып, ол үшін 686 миллионнан астам қаржы бөлінді. Қала кәсіпкерлері түрлі өнімдер шығарып, халықты жұмыспен қамтымақ. Олар үшін әкімшілік кедергілер қысқартылып, салық мөлшері төмен болады. Шахарда 262 көп қабатты үй болса, оның 53-нің тозығы жеткен. Бұл мәселеде алдағы уақытта шешімін табады. Құрылысы жүріп жатқан бейбітшілік тұрғын үй кешеніндегі 310 пәтер осы үйлердің тұрғындарына берілмек. Жиында қала активі баяндамалар жасап, жолдауға қатысты пікірлермен бөлісті. Жолдау, басқа жолдаулардан өзгешелігі, бұл парламентте қабылданған жоқ. Ақордада қабылданды. Тағы да қазан айында қабылданды. Не үшін қабылданды? Жолдауды әр кісі өзінің ұжымында, әр бір азаматқа жетсе жақсы болады. Бұның барлығы азаматтардың әл-қуаты өзінің өмір көл табысының барлығының өсуіне әкеліп жасалатын жолдау деп есептеймін. Басқосуда қаладағы кәсіптік білім беру ұйымдарының бітіруші түлектерді жұмыспен қамту керектігі сөз болды. Қала әкімі аталған мәселені бақылауды орынбасарларына тапсырды. Өйткені былтырғы түлектердің 77% ғана қызметке орналасқан. Жиын соңында қатысушылар жолдау турасында бірнеше сұрақтар қойып, мамандардан жауаптарын алды. Айжанат Қазиева, Баққали Зиядинов, Каспи Ақпарат.